Hey достар, сіңер мен бірге әдеттегіде мен Бекзат және менің арнама қош келдіңдер. Яғни бүгінгі жаңа влогқа қош келдіңіздер. Менің көзім мінекі кішке ісіңкіреп тұрған шығар, өйткені мен ұйқыдан жап жаңа тұрдым. Ал қазір сағат 2:30. Мен түнгі 3 жерде жаттым, яғни каникул басталғалы. Мен таңғы 6-да, 5-те, 4-те, иногда просто 2:30-да жатып жүрім. Өйткені сабақ кезінде мен всегда 12-де или 11-де ұйықтап қалатынмын. Сабаққа бір 2-3 күн қалған кезде режимімді жөндейтін шығармын, бірақ не точно. Мен жап-жаңа ұйқыдан тұрдым. Айтқанымдай, енді мына жердің барлығын жинап, бетімді жуып, завтрагымды ішуім керек. Қазір сағат небәрі 3:10 кетті, ал дала өте қараңғы. Яғни менің камерадан көріп тұрғандарыңыз обычно бұндай уақытта дала өте жауып жарық болып тұратын. Просто бүгін бізде Ақтауда 2-3 күннен бері күн бұлттанып тұр. Кеше бізде қар жауды, осы барлығымыз қуанып, ура, қар, далаға шығамыз, ойнаймыз, жүгіреміз, қыдырамыз деп ойлаған біз бәріміз. Бірақ бір сағатта жауды қар, содан кейін тоқтап қалды. Сосын даланың барлығы балшық болып, бұтыс шығып, полный трэш болып кетті. Бүгін менің пландарымда кітапханаға барып кітап тапсыру, сосын шаш алу бар еді, бірақ бүгін воскресенье и адамдардың барлығы сол парикмахерскеде отырады, сондықтан мен ұзақ күткім келмейді. Мүмкін достарыммен шығатын шығармын, өйткені каникулды жақсылап өткізу керек. Достар, освещение үшін кешірім сұраймын, өйткені менің үйім таудың бөктеріндегі асабняк емес. Өте важный информация айтып кетейін. Короче, мен далаға шығып жатырмын және аяқ киімді киіп жатырмын. Ақтауға бургер кингке бара жатырмын. Көптен бері мен бургер жеген жоқпын. Өткен мен правильное питание, здоровый образ жизни деп отырдым. Неше күн отырды десеңіздер, 1-2 сағаттай. Менде бір қызық зат болып тұр. Менде қазір таксиге беретін ақша кілең 20 теңгеліктен и 1,50 теңгелік. Яғни менде наличный ақша жоқ. Барлығы карточкамда. Менде мен жақында мен жерде үйді әдемілеп 2020 деп жазып қойдым, бірақ уже түсіп жатыр. Және елканы, мінекі елка мен жерде тұр. Мысық уже оның қиратып, ойыншықтарын жеп-жеп, лақтырып, мусорға уже бытыс шығып кетті. Короче, мен далаға шыға берейін. Мусорымды ұмытып кетпеуім керек, ал кілтімді қайда қойдым? Кілтімді қайда қойдым? Қалтамда екен. О май гад, бұл дала өте-өте... Маған адамдар қарап бара жатыр. Ладно. Мінекі мен қолымда мусор бар. Оны үшін айттым сіздерге, білмеймін. Упс. Қыстың басталғанда 1,5 ай болды. Ал далада әлі вообще бірде бірде қар жауған жоқ. Тек қана жаңбыр жауып жүр. Біздің заказымыз B16. Ал ана жақта сегодня играли мы в угадай мелодию с родственниками. Я победила. Біздің бургер кингімізді барлығын жеп болдық. Өте-өте керемет тәтті болды және тағы да жегім келіп тұр. Енді қазір просто ТРК Ақтаудың ішінде жүрміз аралап. Біздің постоянно баратын магазиніміз супермаркет, Марвин, тағы да бір-екі магазин, еще баратын жер жоқ басқа. Постоянно одно и то же. Қыдыратын болсақ, тек бір жерге барасың, көресің, шығасың, болды үйіңе барасың. Ақтау өте кішкентай қала және бұл жақта ондай көп зат жоқ. Мынаны қараңдар. Мынандай флинт шығыпты. Негізі мен киноға барам ба дедім, Дела Ричарда Бэйна деген, бірақ билет 1,5 теңге. Ертең супер вторникті күтем, сол кезде супер вторникта 800 теңгеге баратын шығарым. Ең жақсы көретін мороженым ол мынау бомба, мінекей мынау. Өте тәтті. Мен жерде мысықтың тамақтарын алдым, және мен жерде мынандай мороженылар бар, киткаттың, Неслінің. Мен мына жерден Донер Макс деген осындай бір кішкентай жер бар. Донер, сондай бургер и сататын, хот-дог сататын. Осы жерден қазір үйге 2 хот-дог алып кетем. Яғни уже заказым бердім, мені қаза алам. Ал мына жақта ТРК Ақтау. Мына жерде мынандай жер. Келдім және мына жерден мынандай 1,5 литр су алдым супермаркеттің ішіне кіріп. Сосын мынандай Макси чай. Кішкене киткат алдым, мынандай кішкентай түрін. Сосын манағы сіздерге көрсеткен мынау хот-дог, бұл обычный хот-дог, сосын мен остр хот-дог алдым, бірақ ол жоқ уже. Қайда кетті десеңіздер, білесіздер қайда кеткен. Кітапханаға барып кітаптарымды тапсырамын деп, бірақ мен кітаптарымды тапсырған жоқпын. Біріншіден мен жалғыз өзім барғым келген жоқ. Достарымның барлығы
қолдары бос емес болды, шыққысы келген жоқ. Содан кейін басқа күні бара саламын дедім, яғни екінші күні или үшінші күні барам. Менің сабағымның басталуына бір апта қалды, яғни бір аптадан кейін менің сабағым басталады. Оған болып қалды, мен қазір YouTube-тан видеолар көремін. Білмеймін қандай екенін, қайсысы ұнайды, соны көре берем. Және неке, пока что сіздерге көрсететін, түсіретін қызық зат жоқ. Неке, қазір сағат 4-тен 1 кетті. Сериал қарадым, яғни новый сериал бастадым, мынандай Ведьмак деген. Неке, короче, мынандай бір Ведьмак туралы. 3 сериясын қарадым. Әр қайсысы мінекі бір сағаттан жаңа, мен үшінші сериясын уже бітірдім. Мен жаңа мынандай бір проект туралы таптым, осы әлі видеолар көріп жатқанмын. Мінекі, бұл типа Америкада тұратын адамдар. Мынаның барлығы типа TikTok-та видео түсіреді, әр қайсының там 10 миллион, 20 миллион подписчиктері бар. Осының барлығы бір үйде тұрады. Осыларды көріп қатты армандап кеттім. Өйткені олар Америкада тұрады и типа қараған подписчиктері бар. Короче, мінекі осыларды жаңа көріп отқанмын. Hype House деген. И енді мен басқа видеоларды көрейін, өйткені ішім пісіп кетті. Видео салып жүрген каналым. Мен YouTube-ты телефоннан да и ноутбуктан да көрем. Бірақ ноутбукта менде мінекей мына каналмен тұр, ал YouTube-та менде басқа каналмен көрем видеоларды. Менің барлық жақсы көретін каналдарым, видеоларым, яғни мен басқа аккаунтымда. Далада жаңбыр жауып жатыр. Қар жаудың орнына жаңбыр жауып жатыр, және бұл өте бір түрлі. Видео отырып, ешқайда шықпай, ақша тапқыларыңыз келсе, және қалған заттарыңызды алғыңыз келсе, онда сіздерге AdenExpert-ті ұсынамын. Ссылкасы қайда болады, әрине описанияда болады, және комментарияда болады. Тезірек тіркеліп, ойнап, ақшаларыңды алып кет. Қазір сағат 6:30. Яғни мен бұл видеоны уже 1-2 сағат бұрын монтаждап, сіздерге YouTube-қа салып жіберуім керек еді. Бірақ мен влог түсіріп жатқанымды ұмытып кеттім. Сағат 1-де ма, 2-де ма тұрдым. Содан кейін кофемді іштім, сосын тағы да магазинге барып кекс алып келдім, короче, шайымды іштім. Содан кейін просто ноутбукты аштым да кино, сериал қарап жаттым. Қысқаша айтқанда, менің каникул осылай өтіп жатыр. Уже келесі бірінші күн менде сабақ. Сондықтан яғни бір аптадан кейін сабаққа баруым керек. Елка мына жерде былай жағылып тұр, және оның қасындағы мінекей мынандай ойыншықтар бар. Негізі бұлар барлық жерде тұрған, бірақ мына мысық, кассет жағайын, мінекей мына мысық былайынан барлығын жерге қиратып, бүйтіп мыжып тістеп үйдің барлығын былай шашып тастады. Видеоны аяғына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Осы видеоны аса сол сақтың жоғары тұрған бетін басып, менің ардама тіркеліп, колокольчикті басып кетуді ұмытпаңыздар. Және менің барлық социальный сеттеріме тіркеліңіздер, Инстаграм, ВКонтакте, барлық описанияда болады. Кіріп кетіңіздер.